Ал Ақмола облысының шаруалары астықтарын сата алмай отыр. Өнім мол жиналғандықтан элеваторларда орын тапшы. Оның үстіне бидай бағасы төмен. Жергілікті шаруалар ала жаздайғы еңбегіміз еш кете ме, күтіп баптаған өніміз ысырап бола ма деп алаңдаулы. Мәселенің мән-жайын аймақтағы әріптесім Абзал Азаматұлы біліп қайтты. Зерендлік шаруа Қайыркен Хасенов биыл 8000 тонна өнім жинаған. Қазір соның тең жартысын сатып үлгеріпті. Ал қалған 4000 тоннаға жуық астығы осылай қар астында жатыр. Өйткені оны сақтайтын орын жоқ. Ал элеваторлар қабылдамайды деп налиды. Ылғалы мол бидайды тез арада кептірмесе шіріп кетуі мүмкін. Бірінші мәселе мына элеваторлардың толық болып, сол қазір бидайды алмай жатқаны. Екіншіден мына баға, мына баға саясатының мінекей төмен болуы. Но ауыл шаруашылығын со жылдан жылға осы бірінші ауа райы, екінші мына бидай бағасының төмен болуы мінекей тығырыққа тіреп отыр. Бұл тығыр жағдайда мінекей дұрыс өнім алған жоқпыз дағы. Өнім алған жоқпыз, и баға да болған жоқ. Биыл енді өнім бар, сол алған өнімді өткізіп, жақсы бағамен өткізе алмай отырмыз. Өңірде жалпы сыйымдылығы 4,13 миллион тонна болатын 66 элеватор тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Қазір олар 70%-ға толған. Элеваторларда астық қабылдау көлемі шектеулі. Біздің элеватор штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Сыйымдылығы 100 мың тонна. Біз қазір 80%-ға толдық. Астықты тәулік бойы қабылдаймыз, кептіреміз, күніне шамамен 70-80 көлікті қабылдап жатырмыз. Шаруалардың базынасын жергілікті билік өкілдері де жеткіздік. Олардың сөзінше астық қабылдауда ешқандай мәселе жоқ. Тіпті элеваторларда 2,5 миллион тоннаға жуық бос орын бар деп сендірді. Тек бидайдың бағасына қатысты ештеңе айта алмайды. Қазір шаруалар еш қиындықсыз өнімдерін сата алады, бірақ нарықтағы баға төмен. Сондықтан мұндай жағдайда оларға өнімдерін сақтап күтуден басқа амал жоқ. Ал шаруалардың несиелеріне байланысты біз министрлікке көмек сұрап сауал жолдадық. Нәтижесінде қарыздары бір айға шегерілді. Бидай бағасының қашан тұрақталатынын жергілікті шенеуніктер де дөп басып айта алмай отыр. Жалпы биыл облыста 6,5 миллион тонна өнім жиналып, 2 миллион тоннадан астам астық экспортталды. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан хабар.